Бізде кезекті спикеріміз Назгүл Қожабекова. Мен осы интернет журналистика саласында, жалпы жаңа медиа саласындағы проблемалар туралы Назгүлдің айтар ойы көп деп ойлаймын. Өйткені соңғы кезде осы салада белсенді проблемаларды көтеріп, соның шешіміне атсалысып жүрген жандардың бірі. Сәлеметсіздер ме? Талқылап жатқан тақырыбымыз өзі жаңа медиа, дәстүрлі медиа, жаңа медиа мен дәстүрлі медиа арасындағы келесі тақырыбымыз. Бізде қазір тақырыбымыз Қазақстандағы жаңа медиа өзекті проблемалар. Вот, өзекті сол ғой айтайын деп тұрған. Өзекті проблемалар және оларды қалай шешеміз дейді. Жаңа медиа өзі келіп болды ма, келіп болмады ма деген сұрақ тұр да қазір. Назгүл, бұл жерде бір нәрсе ескерсеңіз, енді біз жаңа медиа дегенде жалпы алып отырдық та, ол блогерлік бар, оның ішінде қазір интернет журналистика бар, соның бәрін басын біріктіріп жаңа медиа дегенде қарастырып. Жаңа медиа, интернет журналистика, жалпы интернет журналистика өзі тұтас сол күйінде. Интернет журналистика деп атауға болатын күйінде Қазақстанда емес, қазақ тілінде жазатын журналистер арасында бар ма жоқ па деген мәселені әлі өзім үшін білмеймін, енді жоғары жақтағылар қалай, өзім үшін әлі шешіп болған жоқпын. Өйткені интернет журналистиканы жалпы журналистикадан бөліп алып қарайтын дәстүр қалыптасып бара жатыр да. Яғни дәстүрлі журналистика дейді де, оған қарсы жаңа медиа немесе интернет журналистиканы қойды. Интернет журналистикада сол кәдімгі журналистиканың принциптеріне бағынады. Ешқандай да оның бір айырмашылығы жоқ, ол тек қана формат таңдау. Яғни қандай да бір сен интернетте материал берерде, сен бәрібір алдымен идеяңды, алдымен оның кейіпкерін, алдымен оның сюжетті жеткізу тәсілін, жеткізетін сюжетіңді бәрін дайындап аласың да, содан кейін барып оны қандай формада жеткізетініңді таңдайсың. Яғни интернет журналистиканың түптеп келгенде, интернет журналистика материал ұсынудағы ең соңғы қадам. Яғни сен оны газет бетінде де емес, телеэкран бетінде де емес, интернетте ұсынасың болды. Бірақ оның принципі, оның идеясы, оның мазмұны сол күйінде қалады. Ол кәдімгі журналистік материал. Сондықтан да бұл жерде қазір көп адасу, әйтеуір интернетте материал жарияласам болды, мен интернет журналистпін деп шығатындар бар. Немесе интернетте бір сәл кішкентай 2 минуттық видеоролик жарияласа, бұл интернет журналистиканың өз үлгісі, бұл дәстүрлі журнал бітті, біреу интернетке 2 минуттық видео жарияласа, болды, дәстүрлі журналистика өлді, жаңа медиа келді дейді. Ол да дұрыс емес. Соңғы кезде диджитализация, ради диджитализация деген принцип тағы да белең алып бара жатыр. Ол да бастапқы біздің сатылы даму емес, әйтеуір қандай да бір форматтарды үзіп жұлып жан-жақтан алып келіп, материал әзірлеуде қолдана берсек болды, интернет журналистика осы деп ойлайды. Көп адам сұрайды, мультимедиалық журналистиканы қалай дамытамыз дейді. Мультимедиалық журналистиканы дамыту үшін арнайы ештеңе керек жоқ. Мультимедиа журналистика журналистикамен бірге дамиды. Яғни журналистика қаншалықты жақсы деңгейге көтерілсе бізде, сол арқылы мультимедиалық журналистикада дамиды. Өйткені мультимедиа, жаңа мен айттым, материал ұсынудағы, ақпарат ұсынудағы тек қана соңғы саты. Формат таңдау, форма таңдау, үлгі таңдау сол ғана. Одан кейін мультимедиа журналистика, онлайн интернет журналистика, онлайн журналистика, мультимедиа журналистика. Бұл жерде ақпарат таңдаудың жаңа айтқан соңғы сатысында, ақпарат ұсынудағы формат таңдаудың соңғы сатысында ең көп қолданылатыны фоторепортаж бізде, аудио-видео, одан кейін соңғы келіп жатқан сервистердің көмегімен түрлі инфографика дейміз ба, соңғы кезде ұсынылып жатқан таймлайн, түрлі коллаждар жасау, соның бәрін қазір қолданып жүр, бірақ мен айтайын деп едім. Айтары жоқ видео, дерегі жоқ инфографика, ешқандай мағынасы жоқ фоторепортаж, мультимедиалық журналистика деуге де келмейді, тіпті журналистиканың өзі деуге де келмейді. Мысалы, қай сайтты ашып қалсаң да, әйтеуір суреттерді тізіп қояды, фоторепортаж деп атайды. Ол деградация, ешқандай да мультимедиалық журналистика емес. Немесе 2-3 қана деректі алып, дежурный сандарды, ешқандай да бір айтар жоқ мағынасы сандарды алып, әйтеуір бір суреттің ішіне орналастырып, оны инфографика деп ұсыну белең алып бара жатыр. Ол да ешқандай да журналистика емес. Сондықтан бұл жерде біз инфографика жасауды үйретуден бұрын, инфографиканы не үшін жасайтынымызды үйретуіміз керек. Видеоны не үшін жасайтынымызды, аудиоподкаст қай кезде қолданылу керек. Онлайн сервистерде жасалатын қандай да бір материалдарды не үшін жасаймыз, қандай шежірені жеткізу үшін жасаймыз, қандай оқиға туралы материал дайындау үшін жасаймыз. Қазір жалпы өткенде осы Алматыда
Орталық Азия елдерінің журналистері жиналған конференция өтті. Цифрлік ортадағы медиа даму мүмкіндіктері деген. Жалпы енді цифровизация ол болды ғой, басталып кеткен процесс, түбінде әйтеуір қай жерге апаратыны даму шегі белгісіз, бірақ басталып жүріп жатыр, қарқынды жүріп жатыр. Сол жерде Анна Качкаева деген үлкен профессор келді, Москваның жоғары экономикалық институтынан келді, журналистика профессор. Сол кісі қазір 5 экран принципі ұстану керек дейді қазір әр журналист. Ол жаңағы телевизор, компьютер, планшет, смартфон және машинаның ішіндегі жаңағы мультимедиалық құрылғылар. Кішкентай телевизоры бола ма, радиосы бола ма. Осы 5 экран принципі және сен ұсынатын ақпарат осы 5 экранда да бірдей көрініс табуға қабілетті болуы тиіс. Сонда ғана сен өзіңді цифрлік дәуірдегі мультимедиалық материал ұсына алатын журналист деп есептей аласың дейді. Яғни ол дегеніміз не? Қандай да бір форматты осы бесеуіне лайықталған форматты да бірдей қолдана алу. Я бұл мүмкін әмбебаптыққа әкеп соқтыратын шығар, бірақ түбінде бәрібір журналистің ұсынған ақпаратын осы 5-еуін қатар қолданбаса да, осының ішінде 2-еуін, 3-еуін кем дегенде бір мезгілде қолданатын адамдар бар. Солар осының кез келгеннен кіріп, сол ақпаратты оқи алуы тиіс, сол ақпаратты көре алуы тиіс. Жаңағы инфографикаң бола ма, видеоң бола ма, қандай да бір сервистерде жасалған материалды көре алуы тиіс. Сонда сен өзіңді осы цифрлік дәуірге лайық мультимедиа журналист деп атай аласың дейді. Енді жаңа медиа, мен айтар едім, жаңа медиа панацея емес. Жаңа медиа панацея емес, ойбай бітті, жаңа медиа келді деп. Жаңа медиа келді, дәстүрлі медиа. Дәстүрлі медианы жоққа шығарып, дәстүрлі медиа өкілдері дірілдеп қалтырап, осы ойбай біз жұмыссыз қалатын болдық дейтіндей, ешқандай да қауіп төндіруге негіз жоқ. Жаңа медианы соншалықты әспеттеп жоғары көтеретіндей ешқандай негіз жоқ. Жаңа медиа бәрібір ол цифра келді, ол бәрібір телеформат бәрібір сақталады. Сол телеформаттың өзінде өткенде көрсетті, 7-ші арнаның жасаған жаңа мобильді қосымшасын көрсетті. Samsung келіп кетті, көріп пе едің? 7-ші арна, мысалы, Boom.kz деген өздерінің шоу, интеллектуалдық бір шоу, смартфонға, планшетке орнатып аласың. Сол қосылған кезде, жаңа ойын экранда басталған кезде, смартфонда автоматты түрде жаңа қосымша іске қосылады. Ана жақта ойыншылармен қоса, ана жақта сізде ойнап, жүлдеге таласуыңызға болады. Міне, бәрібір форматтан форматқа бәрібір ол бір-біріне ауысып отырады. Одында сол интеграция деп атау керекті, қазіргі болып жатқан процесстерді. Екеуін бір-біріне бөліп жарып қарап, осыны дамытайық, осыны қоя тұрайық демей, интеграция және бәріне бәрібір ортақ дүние, жаңа медиа бола ма, дәстүрлі медиа бола ма, бәріне ортақ дүние, бәрібір идея тапшылығы қазір қазақ журналистикасында. Оны жеткізе білетін журналистің тіл байлығының кейде кенде түсіп жатуы, кейде үлкен қолына түсіп тұрған үлкен, мысалы, анау-мынаудың қолына түсе беретін спикердан дежурный 3 сұрақпен білдей бір үлкен сайтқа интервью жариялап жіберу мысалы. Былай қарасаң, мультимедиа журналистика өткен интернеттегі сайтта жарияланып отыр. Ал былай қарасаң, екінің бірінің қолына түсе бермейтін спикерға, осы салаға қалай келдің, қазір не істеп жүрсің, келешектегі жоспарың не? Осы 3 сұрақпен ғана айналдырып үлкен интервью жариялап жіберу, ол онда тағы да журналистиканың қазіргі жаңа медианың дамуы деп айтуға келмейді. Сол ең басты проблема осы журналистердің біліктілігі бәрібір қанша дегенмен төмен. Жаңа медиаға келіп жатқан журналистердің әсіресе. Өйткені мен осы жаңа медианың қандай да бір құралдарын меңгердім деп, басқа жағынан өсуге ұмтылмайды. Менің байқағаным субъективті пікірім, менің ойымша басты проблема осы. Сондықтан да біз қазір үйретуде, семинар тренингтерімізді өткіземіз ғой, сол кезде ол құралдарды қалай қолдануды емес, оны қолдануды үйрену қиын емес, ол саусағымен, мышқамен отырып, оның бәрін істей бересің ол. Ең бастысы үйрететін нәрсеміз қалай, не айтқың келеді, соны анықтап ал. Оны қалай айтқың келеді, соны анықтап ал. Спикерің кім, сенің сюжетіңнің кейіпкері кім, ол қандай сен проблеманы көтергің келеді, қандай фактілерді көтергің келеді, соларды үйретуіміз керек. Осы
жаңа медианың ең басты проблемасы мен осы деп атар едім. Ол құралдарды үйрену қиын емес, және мультимедиалық қандай да бір форматтарды меңгеру ол баланың ойыншығы сияқты, өйткені бәрінің интерфейсы интуитивті. Қазір сервистердің бәрі тегін, хостинг, жаңа видео хостинг дейсің ба, фото хостинг бәрі тегін. WordPress-те сайт жасап ал, 3000 теңге хостингке төле, 3000 теңге доменге төле, болды сенің сайтың дайын. Ол сайтқа онлайн сервистерде жасаған материалды кодпен әкеліп, эмбед кодпен әкеліп көшіре сал, болды, оның ешқандай қиындығы жоқ. Бірақ егер сен сол жасап отырған нәрсенің ешқандай да идеясы, ешқандай да дерегі, ешқандай да берері, бір айрықша кейіпкер тағдырын немесе айрықша бір оқиғаны баяндай алмайтын болса, онда ең жаңа медианың проблемасы осы дер едім. Рахмет. Сұрақтарыңыз болса. Назгүл ханым, сіз осы жаңа медиа саласында эксперт сияқты жүрген мамансыз ғой енді. Біз мына жас журналистер, қазір көп ұшырасамыз мынандай ситуацияларға. Авторлық құқықтың сақталмауы. Және де көптеген үлкен журналистер тарапынан мен айтқым келеді, сен жассың ғой деп басынатын жағдайлар болады да, парадта сенің материалыңды ешқандай сұраусыз, сілтемесіз, қойшы кішкентай қыз ғой дейді, парадта апарып қояды. Сондай жағдай жақында болды, өздеріңіз білесіздер, 20 рет көшіріп басылды. Орыстар да, қазақтар да, мысалы менде сондай оқиға болды. Осындай болмас үшін біз не істей аламыз? Сосын тағы екінші сұрақ, мысалы бізде жаңа сіздер айттыңыздар ғой, тек қана мақаламен шектелмей, әртүрлі подкаст болсын, видео сұхбат, мысалы өзім болашақта подкастпен және видео сұхбатпен жұмыс істегім келеді. Өзімнің қасына қойып, чтобы ішіндегі контент толық болу үшін, инфографикасы болсын. Соларды біз қай жерден үйрене аламыз, жастар? Бізге кім үйретеді деген сияқты. Не істей аламыз, бірігіп? Бірінші сұрағына жауап берейін. Жаңағы авторлық құқық мәселесі, біреудің біреу материал ұрлауы, ол енді мен жауап беретін сұрақ емес, шын айтса, өйткені ол үлкен проблема, үлкен проблема, заңдық, құқықтық проблема. Авторлық құқық деген ол өте шиеленісті, мен білетін шиыр жолы көп, үлкен қандай адам не батпаққа батып кететін, не тап-таза болып шыға келетін сала авторлық құқық деген. Сондықтан мен сенің жағдайыңа байланысты айтарым, ешкімге кінә таға алмайсың. Өйткені сенің материалды ешкім копипастпен апарып өз сайтына қойған жоқ. Идеяңды ұрлады, бірақ сен идеяңды ұрлады деп оларға тағы кінә таға алмайсың. Мүмкін сен мысалы бүгін материал шығардың, а ол сол материалды ертең шығаруға дайындалып жүрген шығар. Ондай жағдайлар болуы мүмкін да. Сондықтан копипаст болмаған жерде ешқандай да кінә таға алмайсың. Ал копипасттан да қорғана алмайсың қазір интернетте. Өйткені орыстар айтады, что в интернет попало, то пропало, это всемирная канализация дейді. Болды, кетті. Сен оған ешқандай да құқығың жүрмейді ендігі жерде. Сондықтан да мүмкіндігінше, егер ақыры интернетке ақпарат материал жарияладың екен, қазіргі сол біздің қазақ сайттарының проблемасы да сол, совместное использование деген бар, Creative Commons. Мысалы, сол бізге келмей жатқаны да мүмкін жаңа медианың бір проблемасы ма деп ойлаймын. Өйткені бәрібір қанша дегенмен Creative Commons лицензиясымен қорғалған дүние, бәрібір авторлық құқықты қанша более-менее сәл-сәл болса да сақтайды. Өйткені оның лицензиялардың әртүрлі алуан түрі бар, соның ішінде мысалы айталық көшіріп басуға рұқсат тек қана менің осы мақаланың авторы екенімді көрсетуің тиіс. Яғни сен сол мақаланың астына бұл Creative Commons-тың осындай лицензиясымен қорғалған деп жазса, ертеңгі күні біреу көшіріп басып жатса, сенің автор екеніңді көрсетпесе, сол кезде сен оған шағым айтуға, претензия айтуға қақың бар болады. А басқа кезде сен оны таппай қалуың да мүмкін. Онда ешқандай механизм, шын айтса, көшіріп басқанды тексеретін механизм ешқандай да жоқ. Аны мысалы Фейсбуктағы жазбаларды алаш айнасы көшіріп басып жатыр ғой, үндей алмайсың, өйткені астына әйтеуір атыңды көрсетіп қойды, болды. Енді оның өзі ұзақ әңгіме, бірақ Проблема. Ол да бір проблема деуге болады, өйткені Фейсбуктың мүмкіндіктері, Фейсбуктың қазір беріп отырған мүмкіндіктері, соны адам сияқты жасауға мүмкіндік береді. Бірақ біздікілер әлде оны білмей отыр ма, әлде оны қолданғысы келмей ма, өз бетімен өзінше жасап отыр. Бірақ сонда алаш айнасы қалай жасау керек? Мысалы, соны жасаған. Алаш айнасы мен оны өзім блогымда жаздым ғой өткенде.
Facebook әр жазбаның үстіндегі батырмада жазбаны ендіру деген мүмкіндік береді. Сол жазбаны ендіру дегенді басса, сол жерде embed код шығады. Сол embed кодты сайтқа апарып қойса, ол жаңағы жазба мынандай терезе болып шығады. Ол терезеде профайл иесінің аты жөні, ол профайл иесі туралы шағын ақпарат, астында лайк, комментарий, кнопкалармен бәрі бірге Facebooktың кішкентай терезесі шығады. Анандайға көшіріп қой, егер Facebook осындай мүмкіндік беріп отырса, демек сол дұрыс деген сөз. Анандайға көшіріп қойғаны. Бұл жерде қалай? Бәрібір ол сол мақалаға бәрібір тақырып қояды, бәрібір SEO жаңа баптауларын жасайды да, сол мақаланы тақырыпты сол сілтемеде әлеуметтік желіде бәрібір бөліседі. Яғни өз сайтына трафик бәрібір келіп тұр. Тікелей сілтеме арқылы ол сайтқа пайдаланушы кіріп отыр. Бірақ сол сайтқа пайдаланушы кіре отырып, жаңағы жерде жаңағы посттың авторының да терезесін көріп отыр. Яғни екі жақтында барлық құқықтары, екі жақтында жазылған материалға деген қақысы сақталып отыр. Сондықтан да сол дұрыс деп ойлаймын. Біз енді өз авторлық құқық саласы деген бәріміз үлкен мысалы гипермаркеттен зат сатып алғымыз келеді, мысалы киімде де, азық-түлікте де, бірақ өкінішке қарай бізде қазір осындай мүмкіндік жоқ. Көшедегі шемішке сатып отырған кезінде апалар болды, ең алғаш өскен кезде. Сол көшедегі шемішке сатып отырған апалардан барып алған сияқты, көшедегі сатып отырғандардан тауар сатып алған сияқты жағдайда қазір бізде. Бірақ енді біртіндеп қарастырсақ, мысалы кейін базарларға көшіп көшедегі шемішке сатып отырған апалар, одан үлкен сауда үйлері ашылып жатыр, қазір біртіндеп. Сондай жағдайда дәл қазіргі кезде бізде интернеттегі авторлық құқық мәселесі сол көшедегі шемішке сатып отырған апалардың деңгейінде ғана қалып отыр. Екінші тұратыр Розаның екінші сұрағына жауап беріп алайын. Жаңа медиа құралдарын қайдан үйренеміз дегенде, қазір мен айтайын, жаңа медианың тағы бір проблемасы, енді мен жаңа онша қатты айтқан жоқпын. Жаңа медианың тағы бір проблемасы ол медиа саласында тренерлерден, жаңа медиа саласын жақсы медиа саласында тренерлерден бұрын жаңа медиа, мультимедиалық, өзінің мультимедиалық ресурс деп позициялайтын басылым немесе сайт па, немесе онлайн ресурс па, соның бәрібір басшылығында отырған адамның сол жаңа медиаға деген көзқарасында қанша дегенмен әлі де прогрессивтік ойлар болмай жатады кейде. Мысалы, сайт басқарып отырған адамның тек қана мәтіндік ақпаратпен ғана шектелгісі келетін жағдайы болады. Және ол әрине өз қызметкерлеріне ешқандай тапсырма беріп, олардың үйренуіне мүдделі болмайды. Немесе мультимедиа болғанның жөні осы екен деп тықпалай береді көп нәрселерді. Тықпалай бергеннен кейін ол нәрсенің қанша дегенмен ақысы бар екенін көп адам ойланбай жатады. Ой, несі бар, жасайтын кнопканы басып отырып инфографика жасай сал деген нәрсе бар. Оның бәрін үйрену оңай, бірақ жасау қиын. Яғни оның бәрін бір адам жасай алады деген адасушылық бізде әлі де бар. Қазір тренд болып келе жатқан тақырып, жалпы Ресей журналистикасында әсіресе, осы жаңағы жоғары экономика мектебінің өзінің арнайы курсы бар, соған арналған ұзақ оқылатын материалдар, яғни лонгридтар жасау. Лонгрид материал дейді. Ондай материалды тұтас энциклопедия деуге болады, өйткені оның ішінде сол тақырыпқа байланысты, сол айтатын оқиғаға, шежіреге байланысты бәрі лотидо деген сияқты бәрі бар. Мысалы, бізде сондай жасағымыз келеді, бірақ ол үлкен команданың жұмысы екенін түсінеміз де, әзірше қоя тұрамыз. Мысалы, ол уақытты талап ететін жұмыс. Өткенде менен бір журналист қыз бүйтіп сұрады. Ақпаратты жылдам жеткізудің инфографика деген тәсілі туралы не ойлайсыз дейді. Мен айтамын, біріншіден инфографика ол ақпаратты жылдам жеткізу тәсілі емес. Ол деген кәдімгідей жұмыс, ол деген журналистің еңбегі біріншіден, ол деректі жинау, ол деректі табу, қандай да бір статистикалық мәлімет ба, немесе қандай салыстырмалы, оны сараптау, оған аналитикалық талдау жасау. Содан кейін барып дизайнерге тапсырма беру. Міне, мен осындай материал жинадым, оны осылай орналастыруымыз керек, содан инфографика шығар. Ерлан Оспан айтады ғой, инфографика должна өзін-өзі ақтау керек дейді. Яғни, сонша уақыт, сонша шығын шығарып жасалған инфографика, қандай да бір жағынан, көрілім саны жағынан ба, немесе жарнама тарту жағынан ба, әйтеуір қандай да бір жағынан өзін-өзі соған жұмсалған күшті, соған жұмсалған уақытты, соған жұмсалған шығынды ақтау керек. Ал енді жаңағы лонгридтарға қайтып оралар болсақ, қазір сол
мультимедианың бүкіл форматын қамтитын сол жаңа формат келіп жатыр, тренд болып жатыр, әйтпесе Ресей журналистикасында. Бірақ оны да соның ішіндегі кез келген дүниені жалпы адам өз бетімен үйренуіне болады. Өз бетімен үйренуіне болады, карнал, семинарлар бар, тренингтар бар, мінбердің тренингі бар. Әсіресе көп тренинг қазір мысалы Қазақстан баспасөз клубы, Сорос Қазақстан қорымен бірлесіп iMedia School Project деген өткізіп жатыр. Бүгін міне 3-ші модулі басталды. Ол жерде кәдімгідей серьезно оқытып жатыр мультимедиалық журналистикаға, бірақ мультимедиалық журналистикаға оқытып жатқанда Асқарбеков деген журналист, Айқын газетінің журналисті қатысып жатыр. Өткенде жазды, сол long read жоба жасайық деп жатырмыз. Бізге сіздердің көмектеріңіз керек, қыз алып қашу туралы ойларыңыз қандай, сауалнамаға қатысыңыздаршы дейді. Мен оны былай түсіндім, олар қыз алып қашу туралы қандай да бір long read материал жасамақшы. Бірақ ол не айтады? Қыз алып қашу деген осындай, жұрттың оған деген пікірі мынандай. Сюжеті жоқ, кейіпкері жоқ, long read кімге қызық? Сен оны барып бір этнографиялық мақаладан немесе кітапханаға барып энциклопедиядан оқып аласың. Бәрібір қанша дегенмен адамдарға сюжет пен кейіпкер керек. Сюжет пен кейіпкер бар дүниені жасауды үйрену қиын емес деп ойлаймын. Сонда қайдан үйрендім десеңдер, айтамын. Қайдан үйренгенге болады? Жекеге ғана жасап. Назгүл сұхбаттарыңыз болсын. Назгүл, былай ғой, осы жақында емес, былтыр 2 сайт ашылды, білесіз, 2 газет жабылып, 2 сайт ашылды. Бірінші айналайын, Дала мен қала жабылып, Мұнара сайты ашылды. Бірақ Дала мен қала жабылып, Мұнара сайтын ашылғаны туралы жалғаны бір журналистер арасында бір қауесет болды. Дала мен қаланы жауып, партия Мұнара сайтын ашты. Мұнар айналайын кезеттің сайтын жәнегі Жарқын Үспек редактор болғанымен, Ерлан Оспан редакторлығы екеуі екі түрлі. Өйткені Жарқын кезінде айналайын сайты популярный болды, мен қазір ісін білмеймін. Мұнара кезет сайтында жалпы көп коммунистер деді ғой, жәнегі мен білетін мықты мамандар жұмыс істеді деп ойлаймын. Ернар Бекен бар, мен соны білемін, Эльвира Элғайын. Бірақ та Мұнара кезет өзінің жобасын аяқтаған жоқ. Ол жарты жолдан тұрып қалды. Сол именно мен білетін жәнегі сол жерге қатысқан журналистердің көбі мультимедиалық журналистер, және қолдарынан келетін, және видео жасай алатын, инфография жасай алатын адамдар еді. Бірақ та олардың жұмысы жүрмей қалды, сайтта жабылып қалды. Егер ол қауесетші болса, газетте жабылып қалды. Дала мен қала мысалы. Жалпы бұл жердегі мәселе не осы жерде, жәнегі интернет журналистика, жәнегі қалай түсініп бересіз? Екінші сұрағым, қазіргі журналистика саласында біз көп қараймыз, ақпараттық технология, ақпараттық атып айтты, технология мамандарының көп жігіттер бар да. Жалпы бұлардың журналистика саласында жүруі сізінше қалай? Журналистика дегеніміз қазіргі медиа журналистикада қайтын айналып келеміз. Бұның бәрі медиа арқылы жәнегі видеомен немесе басқа беру ме, әлде жалпы мақала жазу мерей сол жағдай? Жаңа Мұнара, Дала мен қала айналайынға қатысты айтарым. Сол кезде Нұрмедиа өзінің жобаларын интернетке көшіре бастаған кезде, сол департаменттің қызметкері болып Александр Данилов деген жігіт отырды. Орыс па, поляк па, сондай жас бала, 91-ші жылы туған өзі. Мен Дала мен қалаға да жұмысқа шақырды, Страна Емирға да жұмысқа шақырды. Түркістанға да, Айқынға да ешқайсымен, мен ол кезде Қазақстан баспасөз клубына ешқайсына бармайым дедім. Сол кезде енді былай сол Даниловпен араласып жүргендегі түйгенім, олар бір ерекше дүние жасағысы келді, газеттен бөлек. Яғни ол газеттердің ашылған сайттары, ол газеттің архиві ғана емес, немесе газетке анонс жариялайтын, газеттің келесі санына анонс жариялайтын площадка ғана емес. Ол сол Данилов басқа дүние жасағысы келген, бірақ аяқтай алмады ма ол жобасын, бір кезде ол Нұрмедиадан жұмыстан шығып кетті. Саяси көзқарастарының сәйкес болмауына байланысты. Данилов, Данияр біледі ғой сол кезде, қазір Құдайберді істеп жүрген. Дала мен қаланың жабылуы, кейін осы Дала мен қала жабылып, Қалмахамед Мұхамедқали өзі сайт ашты. Жоқ, одан бұрын бір сайт ашты ол. 2014 жылдың басында ол бір сайт ашты,
блогерлерді жинаймыз деп кәдімгі шетіне колумнистер деп түсіп қойыпты сайттың атын ұмытып қалдым. Сол кезде Данилов өз блогында былай деп жазды: бір газеттің бас редакторы дейді, кезінде газеттің интернет сайтын дұрыстап жүргізе алмап еді. Одан кейін за нерентабельностью ол газет жабылды. Енді ол бас редактор өз ақшасына басқа сайт ашып, ақпараттық сайт ашып, оны дөңгелетіп, айналдырып жүргізіп жатыр. Что ему мешало когда-то также работать на том сайте, который ему доверили, деп жазды. Мысалы, сол кезде ол неге олай істемеді деп сұрап отырды. Қолына мысалы Дала мен қаланың кәдімгідей ақша төлеп жасап берген сайты болды. Оған бас редактордың орынбасары дәрежесінде веб-редактор тағайындалды. Нұрмедияның әр сайтына, әр газетінің сайтына бас редактордың орынбасары дәрежесінде веб-редактор тағайындалды. Бірақ неге екені шынымен ешқайсының жұмысы жүрген жоқ. Тек қана қазір көрсек Айқынның да сайты, Түркістанның да сайты, мысалы веб-редактордың айлығы қанша болғанда мен білем, жүрген жоқ ешқайсының жұмысы. Неге? Өйткені қандай да тежеуші факторлар болды ма, әлде шынымен де бір адам тұтас бір сайтты жан-жақты қамтып мультимедиалық материалдар жасап ұстап отыра алады деген жалған сенімнің жетегінде кетті ма? Ол бәрібір қанша дегенмен физикалық адамның шамасы 8 сағат жұмыс уақытымен екі қолы оның үлкен сайтты жүргізуге шамасы жетпейді бәрібір. Енді адам мүмкіншіліктері жетпейді оған. Содан болды ма, әйтеуір әзірге сол Нұрмедияның сол газеттердің сайттары әлі күнге дейін сол архив күйінде қалып тұр. Ешқандай да қосымша газетке жарияланатын материалдан бөлек ешқандай материал ол жерге жарияланбайды. Мұнараның жабылып қалуы білмеймін, енді ол басшылық ауысты деді, басшылықтың көзқарасы ауысты деді, сосын Мұнара KZ бұл тарихи материалдар жарияланатын сайт болып ашылды. Қазір енді білмеймін, шын айтсам, Мұнараға кіріп қарамағанына көп болды. Енді Мұнара кезінде Гүлфайрус отыр ғой, әр облыста меншікті тілшісі болды Мұнараның. Ол меншікті тілшісінің қолында гаджеті болды, яғни жылдам ақпарат жеткізуге мүмкіндік беретін. Бірақ көбінесе сол бәрібір сол мәтіндік ақпарат қалды, қысқа. Білмеймін, енді мүмкін арнайы жобалар жасаумен айналысу керек пе Мұнараның тілшілеріне. Мысалы, Алматыда олардың тілшісі болған жоқ. Мұнараның Алматыда меншікті тілшісі болған жоқ. 14 облыстың бәрінде болды, Астанада бар, өздері Алматыда тілші болған жоқ. Неге екенін білмеймін. Сол мәтіндік ақпаратпен бәрібір шектелді Мұнара қанша деген өзі. Қанша бір жыл жұмыс істеді ме Мұнара? Бір жылда жұмыс істеген жоқ. Мен көргенде Мұнарада сол мәтіндік бірді-екілі инфографика, бірді-екілі онлайн сервистерде жасалған материалдар болды. Бірақ анандай бір ауыз толтырып айтатындай айналып кеткен мультимедиалық ресурсқа бәрібір айнала алмады. Нұрмедия өз жалпы жоба бастайды, оны жабады, ремаркасында жауып ұстады мысалы жақында. Осы Мұнараның орысшасы сияқты ма, орысша варианты ма, немесе параллельді орысша сайт ретінде ма ашылған ремарка KZ бар еді. Оны да жапты, командасын таратып жіберді. Сондықтан Нұрмедия неге сайт ашып, неге жауап береді деген жауабы өздері біледі деген сияқты ғой, шын айтсам. Медиа менеджерлерді бізде Қазақстанда мемлекеттік органдарда болмаса бір саяси ұйымдарда деген сияқты медиа менеджерлердің. Жаңа сол мен айтатын жаңа медианың ең басты проблемасы медиа менеджерлердің жоқ екенінде. Медиа менеджерлердің санасында кішкене мынандай чик деген бір шестеренкалардың, бұрандалардың бір-біріне қауыспай тұруы ма, немесе сәлде болса өсейік, жылжиық деген тежеуші факторлар көп. Телеарналар бар, мысалы басшылығында отыр, мысалы Бейсен ағамыз деген сияқты. Газет журналдарда мысалы бар медиа менеджерлер сол саланы жем-шегіне шығаратын. Ал бізде мына интернет журналистика жаңағы сайттар енді дамып келе жатқандықтан мысалы медиа менеджерлер қалыптасып үлгере қойған жоқ. Жалпы медиа менеджерлерді, мен ойлаймын, медиа менеджерлерді қайта дайындау, универсальный жаңағы, өйткені трансмедийный деген түсінік бар да, қазір трансмедийный проекті дейді, жаңағы телеформаты бар, баспа форматы бар, онлайн формат бар, яғни бір форматтан бір форматқа ауысып отыратын бір жобаны айтады. Соның бәрін басқара алатын, соның бәрін айналдырып әкете алатын медиа менеджерлер келеді деп сенемін, мүмкін осы жақын арада олар пайда болуы мүмкін. Неге өздерің жасамасыздар? Соның бәрін білесіңдер. Жасағымыз келеді, иә? Соның бәрін білесіңдер, қолдарынан келеді. Кім келіп жасап береді? Дайын мамасыңдар, дайын медиа менеджерсіңдер.
бір меніңше адамдармен келісу керек, инвесторлармен Иә, сөйлесу керек, инвестор. иә, оларды көндіру керек, сосын жасау керек. бұл mesela уақыт кеңесі мысалы міне Дінмұхамед Зиядин біраз жыл көптеген жобаларда жұмыс істеді, міне қазір медиа менеджментте қалыптасып келе жатыр. Осы интернет журналистика нағыз мамандар Жасамасаңдар ешкім жасамайды. Және біз келіп жасаймайды. Мен мысалы бір сұрақ болып отыр. Енді баланың сұрағы секілді сұрамасам және болмайды. Маған телеарнаның сайтын қалай күшті жасауым керек? Мен ең маңызды сұрақ осы мен үшін қазір. Телеарнаның сайты қандай болу керек? Сіздердің пікірлеріңізше қандай? Қай каналдікі оған лайық осы қазіргі заман талабына? Және қалай жасау керек? Телеарнаның сайты дегенде біз қазіргі ең күшті, мықты дамып жатқан, тұтас бір команда жұмыс істеп отырған Қазақстан корпорациясының сайтын айтамыз ғой. Олардың әр арнасының, әр жобасының өзінің жеке парақшасы бар, мұрағаты да бар, оның ішінде жобалары, қосымша жобалары, жаңа эфирде жүріп жатқан дүниеден бөлек қаншама дүние бар. Мысалы, арнаның сайты, немесе тағы да қандай сайттарды білеміз. 31-ші арнаның сайты, мысалы, кеше ғана кіріп көрдім. Анонс, телебағдарлама, анонс, жарнама. Мысалы, осылай да жасауға Мысалы, болады. мен Қазақстан телерадио корпорациясының сайтында 3 жыл жұмыс істедім, сол жерде бас редактор. Ол жерде Қазақстан телеарнасының сайты бар, кезінде балама, кезінде мәдениет болды, құрамында Шалқар радиосы, Қазақ радиосының 5 сайты бар. Ол жерде қазір 15-ге жуық адам жұмыс істейді. Яғни біздің штатпен, Яғни сіздердің штатпен бір-екі ғана адаммен ол сайтты дамыту мүмкін емес. Одан кейін Қазақстан бойынша ең көп ақша бөлінетін сол корпорация, сол тұрғын Ол жерде мысалы мен сол кезде осыдан 3 жыл бұрын сол жерде бас редактор болып жұмыс істеп жүріп 200 мың теңгедей жалақы төленетін бас редактор. яғни облыстық телеарнаның бюджетімен өте қиын болады. Өте қиын болады сізге энтузиаст адам болмаса, сайтыңызды жүргізіп әкететін және энтузиаст адам және сіздің штатыңыздағы қызметкерлердің қосымша сол сайтқа да материал дайындауға деген әзірлігі. Яғни жаңа күніне жасап қоятын бір жаңалық сюжетмен ғана шектелмей, сол сюжеттің кадрдан тыс қалғанын, мысалы, айталық 5 минуттық интервью жазып әкелді, оның 30 секундын синхрондық сюжетке қойдыңыз. Қалған 4,5 минутты айталық бір керемет дана адаммен бір әңгіме болды, иә? Салып қой сайтыңа. Яғни түсінгенім, сюжетті бірген адам, мен түсінемін, ол қандай қиын екен деген басқасын. Бірақ жаңа айтып тұрған идеяң өте күшті, бүкіл журналистер соған жұмылдырып қою керек. Жұмылдырып қою керек. Біздің осы идея беру керек олар. осы арқылы шығуымыз керек. Сендер әрқайсыға атсалысуың керек, бірген адамның шаруасы тұрмауы. Мысалы, мен аға қандай мәселе болды, мен барған кезде телеарнаның Қазақстан сайтында 2 мың адам көреді екен. 1,5 жылдан кейін 10 мыңнан адамнан асты. Бұл жерде негізгі бара салған кезде негізгі құрал біз журналистерді мысалы жұмылдырдық. Корпорация КВМ-нан бастап барлығы бола бастады. Енді басшылықтағы адамдар ол блог жүргізуге көбірек уақыты бола бермейді, бірақ ана тележұлдыздар бар ғой, кәдімгі өзінің көрермені бар. Солар блогын жүргізіп, әрқайсысына әлеуметтік желіден парақша ашады. Фейсбукқа тіркеттік, Твиттерге тіркеттік, мысалы бүкіл Қазақ радиосы. Солар отырып, өзі жасап отқан өнімді жарнамалай бастады, өзінің әлеуметтік жеке парақшасында. Солар кіріп отыр. Солар арқылы сайтқа адам тартып отыр. Мен де бір ұсыныс айтсам болады ма? Сіз блог жүргізсеңіз, Тағы бір ұсыныс айтсам болады ма? Сіз мысалы өзіңіздің әлеуметтік желі парақшаларыңызды егер Жетісу телеарнасының сайты болса, сол Жетісу телеарнасының сайтына тартатындай әлеуметтік желідегі парақшаңызда сондай контент, сондай жазбалар жазып отыру керек. Сонда кіріп отырады. Сонда кіріп отырады. Сайттың рейтингі өседі. ол үшін алдымен сіз өзіңіздің танымалдығыңызды арттыруыңыз керек. Одан кейін жұрт сіздің әлеуметтік желідегі парақшаңыз арқылы сіздің сайтыңызға кіретіндей етіп оны. Енді оның SEO инструменттері бар, оның сіздің тікелей өзіңізге байланысты тұстары бар. Оны Телеарнадағы әрбір маман жаңа медиа саласын шешіп шығарып әлеуметтік желіге отырып, өзін жасаған өнімін жарнамалап, яғни өзінің өнімін өзі сатып алып отыру керек. Мысалы, Данияр Сейсенбай өзі жасаған сюжетіне кешкісін мысалы мені көруге Facebook арқылы мысалы тарта алу керек. Одан кейін сіздер YouTube-ға жаңалықтарыңыз қойып жатсыздар да, кешеде көргем. Мысалы 30 минуттық қой, жақсы ғой, менде бір ұсыныс бар да. Соның ішінде кемі 10 ба 12 ма жаңалық бар ғой. 12-ге бөліп қойғанда ыңғайлы деп ойлаймын да. Иә, 1 минут 2 минутта. бөліп қойып, оны плейлист ретінде. Иә, плейлист ретінде одан кейін. Жаңалықтар бөлек. Ол YouTube-тың өзінің көп баптамасы бар. YouTube туралы тұтас бір лекция оқуға Мысалға, болады. кім Қаза берсе шыға келіп, мысалға бересің. менің редакторыма кім келіп сол бір
2 күн ба 3 күн ба болса біз мысалға ақшасын төлесек соны үйретіп берсе, мен мысалға бұл жерге қарап отыруға басқаларға уақытым жоқ. Біздерде ондай маман да жоқ болуы мүмкін. Мен Алматы, Астана, Талдықорған, Арниян шақырып. Бірақ маған бір адам келетін болса, біз жолын төлейтін едік, осы жерде семинар тренингті төлейтін едік. ютубқа қатысты келе аламын деп қойдым. Сол жаңағы нәрселерді түзеп береді. Бізге бастап кезде бір адам керек, біздің бүкіл журналистерді осы ұйымдастырып береді. Одан кейін сол ютубта каналыңыз қазір емес, бірақ біз бүкіл студияны іске қосамыз. Біз мақсатымыз зор, біз бүкіл 14 облыс телеарнаның ішіндегі бәріне жарнамалап айтамыз, біз ең мықты каналға айналамыз. Мен бәріне айтам, бәсекеге шақырамын, мықты болсаңдар жетіңдер, мықты болсаңдар озыңдар. Бүкіл облыс телеарналар өссін, біз баяғы деңгейде қалмайық, советтік деңгейде де. Біз соған жұмыс істейміз. Бірақ егер сайтымыз андай болып тұрса, ертең күлесіңдер ғой сендер. Мұнлар мықтымыз деп мақтанады, сайтын қараңдар деп. Соған маған сіздерден көмек бір адам керек, мейлі бір апта болса бір апта, Талдықорғанда күтеміз, көмектеседі жігіттер, қарай, бірақ бізге мықты үйретіп береміз. сосын тағы бір нәрсе де бір адам сосын тағы да сіздерге мынандай нәрсе істеуге болады, блогерлермен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеу. Мысалы, жақында Қазақстан телеарнасында Қазақстан дауысы деген жоба жасалды ғой. Соның рейтингі өте төмен болды бастапқы кезде. Содан кейін бұлар бұл жобаның рейтингін қалай көтереміз, қалай көрермен тартамыз деп блогерлермен жұмыс істей бастады. Бұл жерде ақылы түрде болды, әрине сіздерде бұндай мүмкіндік жоқ шығар. Бірақ білмеймін, бізде Қазақстанда қазақ блогерлермен ақылы түрде болмаса да бір достық қарым-қатынаста жұмыс істеуге болады деп ойлаймын. Әзірше бізде бір керемет бір блогер отырып, мен бір пост 40 мың, 50 мың төлемесе жазбаймын деген көзқарас жоқ. Кәдімгі достық қарым-қатынаспен, мысалы, Назгүлге айтып, Серғазға айтып, мысалы, сондай бір болмаса тұрақты түрде жұмыс істеу арқылы блогерлермен рейтингті көтеруге болады. Өйткені Қазақстан дауысының соңғы кездегі 3 санның мысалы рейтингі өте қатты көтерді. Ол біріншіден сол әлеуметтік желілерде көбірек талқыланды. Сосын сол жобаның Кенже Жұманұлы директоры кейінгі сөйлескенде айтты, біз газет журналдарға сұхбат беріп, телеарна арқылы жарнамалауға тырыстық, бірақ бәрі рейтинг арзамады деді. Кейін блогерлермен қалай жұмыс істей бастады, бірден бізде рейтинг көтеріліп кетті. Сонда Қазақстанда қазір блогерлар біз адам ретінде санамауымыз мүмкін, бірақ бәрібір күш бар екен деп маған өзі солай айтты. Сондықтан блогерлармен де белгілі бір деңгейде қарым-қатынас орнату керек. Анау лидер общественного мнения деген түсінік қалыптасып келе жатыр екен ғой қазір негізі. Мен пресс-клубта істеп жүрген кезде ол баяғыдан бар еді. Кәдімгі ана Казтрансойлдың IPO-ға шыққан кезінде әдейілеп лидер общественного ломы дейді оларды. Тура жинап апарып, 10-12 адамды әр облысқа апарып, олармен кездесу өткізіп, олар үгіт насихат жұмысын жүргізді. Қазір блогерлердің арасында да осындай лидер общественного мнения болатындай тұлға қалыптасуы мүмкін. Сондықтан да осы бірлесіп жұмыс істеу, оларды проект жобаларға тарту, олардың атын болмаса қолдану, олар арқылы ақпарат таратуға тырысу, блогерлер арқылы әбден мүмкін шаруа. Әбден мүмкін білмей жатқан жер. Шықса да біреу арқылы жариялайды. Өйткені тікелей интерактивті қарым-қатынасқа үйретпеген нәрсені дайындап береді, халық оны көреді. Рахмет айтса көрген кезде айтады. Яғни кездесулерде тек фанаттармен істейді. Ал интернет жүргенде міндетті түрде хейтер бар, міндетті түрде негатив болады. Негативті психологиялық түрде дайын болу керек. Бұл жерде ешкім реалдар, регалиялар жұмыс істемейді. Мысалы, мақаласы құсып болса бірден айтады. Қандай не болса да айтып жазып жүргізіп бұрынғы ордендар ғалама дәл қазір мысалы бір нәрсені адасып болса ақпақ сөзіне де байқап қалса Беседаны сізге таңдырып ол есіме түсіп тұрғанда айтып тастайыншы. Өткенде мен Новый репортер сайтына материал дайындадым, айтпақшы. BBC Кастер деген онлайн площадка іске қосқан. Яғни ол каналмен, телеэфирмен, интернеттегі сайт арасында интерактив, толық интерактив. Ішінде неше түрлі модульдары бар, ішінде неше түрлі бөлімдері бар, ішінде неше түрлі сервистар бар. Яғни мына жақта эфир жүріп жатыр, мына жақта онлайн, бірақ екеуінің арасындағы байланыс тура былай байланып жатқан, яғни мына жақта бірдеме түсінгісі келетін адам эфирді көру керек, эфирден бірдеме түсінгісі келетін, немесе бірдеме білгісі келетін адам мына жақта қарап алу керек. Мысалы, сондайлықты жобалар жасауға біздің телеарналарға не кедергі деп ойлаймын. Сондай мультимедиалық алаңдар жасауға. Я мүмкін
ақшасы жағынан кішкене іске қосып жіберу, бастап жасап іске қосып жіберу мүмкін қиындау, қымбаттауға түсер. Ол үшін сол жаңа инвестор тағы да. Инвестор тауып іске қосып жүрсе, бірақ егер жаңағы BBC жасағанның бір 1/4 жасап іске қосып жүрсе, біздегі бір арнатын болмаса. Сосын тағы бір нәрсе жаңа ғана блогерлермен жұмыс істеген мәселеге. Мысалы, қазір блогерлардың көпшілігі келіп отыр. Дайын мысалы, олармен шақырып бір айдан кейін Талдықорғанға келіп кетсеңдер деп жүрген. Мысалы, қазір жалғасып отыр, Асқар отыр, Ербол отыр, Димаш отыр. Бұлар жас болғанмен белгілі бір деңгейде осы салада жүргендіктен өзіндік пікір айта алады да, мысалы. Дәл қазір жетісу телеарнасының бүкіл қызметкерін жинап, бір сағаттық кездесу ұйымдастырып жіберсеңіздер, мысалы, оларда әрқайсысы 5-10 минуттан белгілі бір деңгейде бір интернет саласында алға жылжуға байланысты, әрқайсының интернет саласында блогерлік танымына байланысты пікір өздерінің кеңестерін бере алатын еді. Бірақ демалыс қой. Бәрін жинамағанмен осы біздің 4-5 адамымыз жүр, олардың мақсаты да сол. Енді мынау блогпен аясында ол мүмкін бе, мүмкін емес пе білмеймін. Жалпы Жалпы деген алмауға тырыстық бұл жерде. Бірақ түтіндімде бізге бір кемінде 2-3 адам келсе, кәдімгі блогпен мықты блогерлер бүкіл жалпы телевидениеде мультимедианың екеуі біте қабысу керек деп санаймын жаңағындай. Оны қалай жүзеге асыру керек? Бір, екінші, телеарнаны қалай жарнамалау керек хабарларды. Екі, сайт қалай осы мәселелерді бізге көрсетіп берсе, журналистер қалай атсалысу керек, қосымша үйлесіп берсе, күшті болады. Біз мұны мүмкін жазға таман қол босаған кезде ме, сіздер келеді-ау деймін артымыз, келеді. Көп рахмет, бізде уақыт. Ойластырып тұр.